Бүгінгі сабақтың мақсатына жету үшін алдында істелінген жалпы дамыту сабақтарын өттік, енді ары қарай дамыту жаттығулары кетеді. Бірінші жаттығуымыз бір орында тұрып жүгіру. Жүгірген кезде қол мен аяқтың қалпы бірдей болу керек, және 10 секунд сайын демалып отыру. 10 секунд өткесін тынысымызды орнымызға келтіреміз. Демімізді алып, демімізді жіберіп, қолымызды оңға, солға сілмеп, бір орында жүреміз, айналып жүреміз. Осыны біз 4 рет қайталаймыз. Денемізді тік ұстаймыз, және жүгіріп келе жатқанда қол мен аяқтың қимылын қадағалап отырамыз. Уақыт өткен сайын демімізді алып, демімізді жібереміз. Әрбір жаттығу 10 секунд сайын қайталанады. Демімізді аламыз, демімізді жібереміз. Тыныс алу келеміз, қалпымызға келтіреміз. Әрғай басадық. Жаттығу жасап жатқанда тік тұрып, бір орында жүгіреміз. Қол аяқ қимылдарын қадағалаймыз. Және айтып өткенде 10 секунд сайын демімізді қалпымызға келтіреміз, жібереміз. Дем аламыз, демімізді жібереміз. Дем аламыз, демімізді жібереміз. Енді үшінші кезең, тағы да жүгіреміз. Жүгіру кезінде айтып атқан техникалық жағдайларды қалыптастаймыз. Және жүгіру техникасын қолданамыз мұнда. Дем аламыз, демімізді жібереміз, тағы да тыныс алу жүйелерін қалпына келтіреміз. Келесі жаттығуымыз. Жаттығуға имитация жасау. Және қорғаныс кезіндегі имитация жасау. Және сол солға, оңға қолымызды көтере, демі сәл бүгіле, секіре отыра қозғаламыз. Солға, оңға. Қолдарымыз ауысып отырады. 10 секунд қайталаймыз, және демімізді алып, жіберіп, тыныс алу қалыптын орнына келтіріп отырамыз. Тыныс жүйесін орнына келгесін, ары қарай жаттығуымызды жалғастырамыз. Дие бүгілуі, бір қолымыз жоғары, бір қолымыз ауыстыра, қорғаныс қалпында жүгіргенде. Қорғаныс жағдайын жасау. Демімізді бүгілуін қараймыз, жартылай жетпей бүгілу. Және тынысымызды қайтадан орнымызға келтіреміз. Тынысымыз орнымызға келтіріп алдық. Дем алып, демімізді жібердік. Дем алып, демімізді жібердік. Енді тағы қайталаймыз. Солға 1, 2, 3, 4. Оңға қарай 1, 2, 3, 4. Солға, оңға. Қолымыз ауыстырамыз. Солға, оңға. Шапшаңырақ қозғаламыз. Екі қолмен қолымызды ауыстырып, екі қолымызды алдыға қойып, не? Имитация жасаймыз осылай. Қайтадан тыныс алу жүйелерін орнына келтіреміз. Енді келесі жаттығуымыз доппен. Егер қолдарында доп болмаса, қолдарымызды бір қалыпта ұстап алдыға жаттығуды орындаймыз. Алдыға бір қадам, доп бас беру, артқа доп беру, қарсыласынан доп беру. Тәртібімізді орнымызға келтіреміз. Дем аламыз, демімізді жібереміз, дем аламыз, дем жібереміз. Және тыныс қалыптарын орнына келтіретін ары қарай жаттығуымызды жасаймыз. Енді допсыз, міне, жасау қалай беру, бір-біріне бас беру, деміз бүгіле алдыға, артқа, алдыға, үстінен, астынан допты командаласына беру әдістері қолданып отырмын да. Қолдарын қалай ұстау керек, дзелері қалай тұру керек, бүгіле алдыға доп беру. Тынысымызды орнымызға келтіреміз тағы да, дем аламыз, демімізді жібереміз, бір орында айналып жүреміз. Енді доппен қайталап керек. Айналып, не,
беріндер допты қарсыласынан алып бермеу, солға, оңға айнала доп кеуден түсінде тұрады, қозғалу, бастапқы аяқ орында тұрады, келесі аяқпен айналу. Жаттығуды жасап жатқанда басты аяқ орында тұру, дем алу, демімізді жіберу. Қалпымызға келтіреміз. Допсыз осы жаттығуды қайталаймыз. Орнында тұрып, бастап аяқ қозғалмау керек. Бір аяқ, сол аяқ қозғалса, он аяқ орнында тұру. Екі аяқ бірге қозғалуға болмайды, мына техника тактиканы көрсеткен кезде. Және доп кеуденің тұсынан айрылмау керек. Дем аламыз, демімізді жібереміз. Дем аламыз, демімізді жібереміз. Денемізді асықпай қалпына келтіреміз. Дем аламыз, дем жібереміз. Дем аламыз, дем жібереміз. Тағы да енді доп болса, доппен қайталаймыз. Міне, доппен оңға, солға айналамыз. Допты кеуден тұсында ұстаймыз, аяқтың тұрысы қозғалысын қараймыз, бастапқы бір аяғын орнынан қозғалмау керек, бір аяқпен ғана қозғалу. Екінші аяқ қозғалса, ол тактикалық қателік болып есептеледі. Сондықтан бір аяқ орнында тұрып, айналу керек. Енді денсаулығымызды қалпымызға келтіреміз, дем аламыз, демімізді жібереміз. Дем аламыз, демімізді жібереміз. Дем аламыз, демімізді жібереміз. Келесі жаттығу, қолымызды еден үстіне қойып, денемізді төмен түсіріп, жоғары көтеру. 10 рет, 4 рет қайталаймыз. 10-10-нан 4 рет қайталаймыз. Түскенге де екі қолдың төменге қарай түсуін қадағалаймыз. Түсу ұстап денені тік тұру, аяғымен бас жағы бірдей төмен түсіп, бірдей көтерілу. 10 рет жасағасын демімізді қалпымызға келтіреміз. Дем аламыз, демімізді жібереміз. Дем аламыз, демімізді жібереміз. Дем аламыз, демімізді жібереміз. Дем аламыз, демімізді жібереміз. Тағы да қайталаймыз демімізді қалпымызға келтіріп жатқанда. Жасалу кезінде дұрыстап қадағалаймыз қолымыздың төмен түсіруіміз бен аяқтың дұрыс тұруын ештемеге тірелмейміз. Дұрыстап тұрып, қолымызды төмен түсіріп, жоғары көтереміз. Басымызды дұрыстаймыз. Дем аламыз, демімізді жібереміз. Дем аламыз, демімізді жібереміз. Тыныс алу жүйесін қалпына келтіреміз. Дем аламыз, демімізді жібереміз. Енді оқушылар, осымен біздің сабағымыз аяғына жетті.